Хабарымы жалғастырамыз. Сенім білдірген ірі компанияға алдандым. Toyota орталығынан көлік алған атыраулық тұрғын осылай деп шағымданды. Темір тұлпарының қызығында көріп үлгермеген ол, көліктің бұрынғы иесі утилизациялық алымды төлемегенін анықтапты. Енді не істерін білмейді ал. Мәселенің мән-жайын әріптесім Қымбат Дайырқызы үңіліп, заңгерлер кеңесін тыңдап келді. Құрманғазы Қазбеков бұл көлігін 2020 жылы сатып алған 9 миллион теңге тұратын Toyota 55 маркалы жүрілген темір тұлпарды таңдап 10% алғашқы жарнасын салыпты. Әу баста 5 жылға несие рәсімдегенмен қарызынан бір айда құтылуға мүмкіндік туған. Кейін сатылымға шығарғанда утилизациялық алымының төленбегенін біледі. Халықтың сенімінен шыққан компанияға алданғаным ба деп аңтаң. Кредитке банк беріп тұрғаннан кейін мен алаяқ болады деп кім ойлайды? Мен мысалы өзім машина базардан алғанда, онда өз обалым өзім еді. Дүниеге белгілі компания Toyota деген. Енді бізді мен алдап тұрғаннан кейін, халықты алдап тұрғаннан кейін басқаға қалай сенесің деп айт. Құжаттарын дұрыстап беруін талап етемін. Су жаңа емес, қолданылған көліктің шикілігі барын білгесін қыруар ақшаға қорғаушы жалдап компанияны сотқа беріпті. Бірақ сот Toyota орталығының пайдасына шешілген. Енді кімнен көмек сұрарын білмейді. Утилизациялық алымның шын мәнінде бар жоғын полиция департаментінен анықтамақ болдық. Бірақ көліктің алғашқы тіркеуі Алматы қаласында болғандықтан облыстағы базада еш мәлімет жоқ. Утилизационный сбор төленбеген жағдайда мемлекеттік номер берілмейді. Ол алғашқы тіркеуден өткен жағдайда әрбір автокөлікке ол өтетін бірінші тарап біздің өзіміздің тиісті ақпарат беретін жаңағы базамыз соны нақты ақпарат көрсетпей тұр. Енді тиісті мына азаматтан құжат арызын қабылдап, содан кейін жаңағы құжат жағынан тексеріс жұмыстар жасаймыз. Toyota орталығының мамандары бұл мәселеге қатысты жазбаша жауап берді. Олар компанияның мұндай келеңсіздікке жол бермейтінін жазған. Құрманғазы Қазбеков сатып алған көліктің утилизациялық алымы төленбегенін білмегендерін айтады. Toyota орталығы көліктің утилизациялық алымы төленбегенін сатып алғанда және сатқан кезде де білген жоқ. Заңға сәйкес бұл төлемді автокөлікті Қазақстан Республикасының шекарасынан кім өткізді, сол төлеуге міндетті. Компания бірнеше рет мемлекеттік органдарға ресми сұраныс жолдаған, бірақ компания көліктің иесі емес деп жауап бермеді. Адвокат Айдос Ибраимов көлік бұған дейін Toyota орталығының атына тіркеліп тұрса, темір тұлпарды қазір сатуға кедергі болмау қажет дейді. Егер олай болған жағдайда жауаптылардан сондай жазбаша анықтаманы алып, азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы мен Toyota компаниясын сотқа беру керектігін айтады. Мен автосалон ол тіркеуге берген ғой. Тіркеген уақытта Атыраудың спецсоны тіркеп отырады. Яғни онда құжаттардың барлығы сәйкес келеді деген сөз. Егер де автосон тіркемейтін болса, олардың іс-әрекетіне шағым беру керек, сот арқылы бұл дау шешіледі. Айдаладағы базардан емес, сенімді компаниядан темір тұлпар аламын деп сан соққан азаматтың енді сотқа қайта шағымданудан басқа амалы жоқ. Егер көліктің шын мәнінде утилизациялық алымы төленбеген болса, оны көліктің бұрынғы иесі не болмаса, компанияның өзі өтеуі қажет. Қымбат Дайырқызы, Әзілхан Уахитов, Атамекен Бизнес, Атырау.